Ал бүгін Астанада Қазақстан мен Франция бизнес форумы басталды. Маңызы зор шараға түстенген екі елдің президенттері қатысады деп күтілуде. Қазір қос мемлекеттің бизнесмендері бірлесе жүзеге асырылып жатқан жобалардың нәтижесін саралап, алдағы әріптестік тетіктерін талқылауда. Қазір дәл осы ортадан әріптесім Дариға Ташенова бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Дариға, бизнес форум аясындағы басқосудың барысы қалай? Рахмет, Марал. Я Казахстан бизнес форума бірер уақыттан кейін басталмақ. Шараның бірінші бөлімде Қазақстандығы экономика мен қаржа қуалы көлік пен энергетика тақырыптары арнайы секцияларда талқыланады деп жоспарлануда. Форумға қатысуға барлығы 250 бизнес өкілдері келіп отыр. Жиында 15 келісімге қол қойылмақ. Қазірде айта кетсек, 150-ден астам француздық компания біздің елде өз бизнесін сәтті жүргізуде. Айта кетсек, соңғы жылдары екі ел арасындағы экономикалық қарым-қатынастар қарқынды дамып келеді. Тек өткен жылдың өзінде мемлекеттердің тауар айналымы 6 миллиард доллардан асты. Ал биылғы жылдың 9 айында бұл көрсеткіш 5 миллиард долларға жетті. Атап айтқанда, уран өндіру, металлургия, энергетика салаларындағы біздің ынтымақтастығымыз бекемдеп келе жатыр. Франция Қазақстанның стратегиялық әріптесі ретінде мұнай, газ, құрылыс салалары және көлік пен көмір өндіру өнеркәсіптеріне қомақты инвестиция құйып отыр. Сондай-ақ жақында Қазақстан мен Франция арасындағы 11-ші үкіметаралық комиссиясы барысында еуропалық дамыған елдің өкілдері ауыл шаруашылығы, туризм мен денсаулық сақтау, фармацевтика салаларында бірігіп жұмыс жүргізуге ниет білдірген болатын. Өткен жылы Францияның бизнес делегациясы Қазақстанға келгені бәріміздің есімізде. Жиынға француздық Таталь, Альстом, Еврокоптер, интернационал компаниялар, Талас интернационал компанияларын өкілдері қатысқан болатын. Екі ел бірігіп 11 жобаны жүзеге қазірде асырып отыр. Солардың бірі Астанада 4 жыл бойы істеп келе жатқан Еврокоптер Қазақстан инженерлік зауыты 25-ші тікұшағын жақында ғана құрастырды. Бұрында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өткен бизнес форумдарда тараптар арасында бірқатар келісімдерге қол қойылып, ынтымақтастық аясы кеңейтілген болатын. Бүгінде қос ел 15-2 жақты келісім шартқа қол қояды деп күтілуде. Айта кетсек, бүгін Нұрсұлтан Назарбаев пен Франция президенті Франсуа Олланд Ақордада кездесу өткізеді. Ал түстен кейін екі ел президенттері тәуелсіздік сарайында басталған осы бизнес форумға қатысады деп жоспарлануда. Біз осы басқосуды асыға күтудеміз. Ол жиын жайлы ақпаратты сіздерге алдағы сағаттарда міндетті түрде хабарлаймыз. Студия. Рахмет, Дариға, сізден жаңалық күтетін боламыз. Хабарымызды жалғастырамыз.